Ну, а вот мы видим появление нашего Даниэра Шамшаева. Даниэр Шамшаев енді жұбаныш белдесуіне шықты. Жана ғана күрескен еді, көп бола қалған жоқ. Шамасы бір, бары кетсе бір 10 минут шығарып өткен. Шыңғысхан Сағыналиевпен күреседі қазір. Қырғызстанның балуанымен. Астанада өткен Азия чемпионатында былтырғы жылғы дәл осы Шыңғысхан Сағыналиевті 34 секунд ұтқан болатын Даниэр Шамшаев. Енді ол дәл сол нәтижесін қайталау қиын болар, өйткені 34 секунд өтіп кетті. Сол кезде скрутка әдісіне салып, айқын басымдықпен жеңген еді, осы жолда ең болмаған енді. Жұбаныш белдесуінде жеңіске жетуін тілейміз. Шамшаев қашыды. Даниэр жинал керек, жинал керек. Бұл кезекті көп жарыстың бір емес қой. 4 жылда бір өтетін Азия ойындары. Екеуі де өте сылбыр көресіп жүр. Даниэр. Ай, мұны жақсы мұн, Даниэр. Япон. Бұл Япон. Бұл жыл енді 34 секунд тұтамады, бірақ 1 минут 42 секунд тұтты. Оның өзі жаман емес. Жұбаныш белдесу бұл. Тәжікстандық балуанмен де дәл осылай күресу керек еді. Даниэр Шамшаевтың оған күш жігері жететін еді, бірақ барқына өзінен болды. Алтын медаль үшін таласу мүмкіндігін айырып қалды, бірақ